Жамбыл облысы, Меркі ауданы, номер 5 жалпы орта білім беретін мектеп гимназиясының бастауыш сынып мұғалімі Даулетова Айжан Сейтқазықызы. Сәлематсыздар ма білім алушылар? Бүгін мен сіздерге математика сабағын ұсынғалы отырмын. Екінші бөлімнен көбейту мен және бөлу. Сабақтың тақырыбы санды көбейтіндіге көбейту және бөлу. Сабағымыздың мақсаты санды көбейтіндіге көбейту және бөлу ережесін қолдануды үйренесің. Бағалау критерийі: есептеу барысында санды қосындыға, көбейтіндіге бөлу және бөлу ережелерін қолданады. Бүгінгі сабағымыз санды көбейтіндіге көбейту және бөлу тақырыбымен жұмыс жасаймыз. Ондай болса, оқулықтағы бірінші тапсырмаға көңіл бөлеміз. Сіздерге Ұлы Жібек жолы туралы картасы берілген. Ұлы Жібек жолы туралы не білесіздер? Ондай болса, мұқият картаға қараймыз. Ұлы Жібек жолы Қытайдың Шиян деген жерінен басталып, Шинжан, орталық Азиядағы таяу шығысқа баратын керуендік жол бағыты. Демек, керуендік жол бағыты болғандықтан, құмды жерден біз не арқылы өте аламыз? Дұрыс айтасыздар, түйелер арқылы өте аламыз. Сондықтан, түйенің көмегімен бірнеше тапсырмаларды орындауымыз керек болады. Келесі сіздерге тапсырма бейне түсіру. Сол тапсырма арқылы біз бүгін сіздермен жаңа тақырыппен танысамыз. Санды көбейтіндіге көбейтуді қарастырайық. Неше тәсілмен шығаруға болады? Бірінші тәсіл 12 санын 4 пен 5 санының көбейтіндісіне көбейту. Бірінші тәсілдің 12-ні 20-ға көбейтсек, 240-қа тең болады. Екінші тәсіл 12 санын бірінші көбейткішке көбейтіп болған санды екінші көбейткішке көбейтемін. Демек 12-ні 5-ке көбейтсек 60, 60-ты 4-ке көбейтсек 240-қа тең болады. Үшінші тәсіл 12 санын екінші көбейткішке көбейтіп болған санды бірінші көбейткішке көбейту керек. 12-ні 4-ке көбейтсек 48, 48-ді 5-ке көбейтсек 240-қа тең болады. Есіңде сақта, санды көбейтіндіге көбейткенде нәтижесі амалдардың орындалу тәртібіне тәуелді емес. Санды көбейтіндіге бірнеше тәсілдермен бөлуге де болады. Тәсілдерді қарастырайық. Бірінші тәсіл 81 санын 3 пен 9 санының көбейтіндісіне бөлу. 81-ді 27-ге бөлсек 3-ке тең. Екінші тәсіл 81 санын бірінші көбейткішке бөлеміз және болған санды екінші көбейткішке бөлеміз. Демек 81-ді 3-ке бөлсек 27, 27-ні 9-ға бөлсек 3-ке тең. Үшінші тәсіл 81 санын екінші көбейткішке бөлгенде болған санды бірінші көбейткішке бөлеміз. 81-ді 9-ға бөлсек 9, 9-ді 3-ке бөлсек 3. Есіңде сақта, санды көбейтіндіге бөлуде өзіңе мейлінше ыңғайлы есептеу тәсілін таңда. Келесі тапсырмамыз санды көбейтіндіге көбейтудің әртүрлі тәсілдерін есіңе түсіре отырып, түйелерді әртүрлі тәсілмен сана. Өзіңді тексер. Егерде сенің орындаған тапсырмаң тура менікіндей болса, сен онда дұрыс есептеп орындадың. Тексер. Келесі тапсырмамыз бос яшықтарды толтырамыз. Жаңағы біз бейне таспадағы түсіндірілген бойынша
біз үш тәсілмен бөлуді көбейтіндіге бөлеміз. Демек 64 санын 4 пен 2-нің көбейтіндісіне бөліп шығамыз. Уақыт кетті. Сен дұрыс орындауға тырыс. Өте жақсы. Өзіңді тексер. Менде берілгендей тапсырманы тексеріп шық. Егерде сенің жауабың мен менің жауабым сәйкес келсе, өте жақсы орындадың деп есепте. Жарайсың. Сен тапсырманы түгел орындадың. Кәнекей бәріміз шапалақ арқылы өзіміздің орындаған тапсырмамызды бағалап шығайық. Келесі тапсырма тиімді тәсілмен есепте. Өзіңе ыңғайлы және тез есептейтіндей жолын тауып шығарып көр. Дескрипторға сүйене отырып тапсырманы орындаймыз. Санды көбейтіндіге көбейту және бөлу ережесін қолданып есептейді. Өзіңді тексер. Тағы да қайталаймын. Тиімді тәсілмен есептейміз. Демек, бұл жерде 4-ті 25-ке көбейтсек 100-ге тең болады. Оны 28-ге көбейтсек 2800-ге тең болады. Саған ыңғайлы мейлінше дұрыс есептеуге тырыс. Тағы да 25-ті 4-ке көбейтсек 100-ге тең болады. 100-ді 29-ға көбейтсек 2900-ге тең болады. Үшінші есепте 15-ті 2-ге көбейткен бізге оңай болады. 15-ті 2-ге көбейтсек 30-ға тең болады. 33-ке көбейтсек 90 болады. Ең соңғы тапсырмамыз 36-ны 4-ке көбейтеміз. Жақшаның ішінде 25-ті 4-ке көбейтсек 100-ге тең болады. 36-ны 100-ге көбейтсек 3600-ге тең болады. Тапсырма орындалды. Дескриптормен бағалаймыз. Санды қосындыға көбейтудің тиімді тәсілін қолданады. Санды көбейтіндіге көбейтудің тиімді тәсілін қолданады. Санды қосындыға бөлудің тиімді тәсілін қолданады. Санды көбейтіндіге бөлудің тиімді тәсілін қолдана біледі. Есептеулерді дұрыс жүргізеді. Егер де сен осы дескрипторға сүйеніп барлығы дұрыс десең, бас бармақ арқылы бағалаймыз. Өте жақсы, жарайсың. Тапсырманы дұрыс орындай біледі деп ойлаймын. Ондай болса, сабағымызды бекіту үшін өрнек түрінде жаз және мәнін тиімді тәсілмен есептеуге шығар. 4-ті 300 және 250 сандарының қосындысына көбейт. 160-ті және 30 сандарының көбейтіндісін 2 есе арттыр. 72.000-ді 37 және 35 сандарының қосындысына бөл. 3780 санын 7 мен 60 сандарының көбейтіндісіне бөл. Бұл жерде берілген дескриптор сандығы қосындыға көбейтудің тиімді тәсілін қолданады. Санды көбейтіндіге көбейтудің тиімді тәсілін қолданады. Санды қосындыға бөлудің тиімді тәсілін қолданады. Санды көбейтіндіге бөлудің тиімді тәсілін қолданады. Және есептеулерді дұрыс жүргізеді. Ойлана отырып, берілген уақытты үнемдеп, дұрыс есептеп шығаруға тырысамыз. Ал ондай болса тексереміз. Егерде менің жауабымен сіздікі сәйкес келіп тұрса, онда дескрипторға сүйене отырып бағалаймыз. Өте жақсы. Мына жерде әркім өзіне мен есептеу барысында санды қосындыға, көбейтіндіге, көбейту және бөлу ережелерін қолдандым деген оқушы бүгінгі сабақты бағалай отырып, бүгінгі жетістігін білім сандығына қараймыз. Егер сен қызыл сандықты таңдасаң, сабақты өте жақсы түсіндім, қызықты болды дейсің. Екінші сандығымызды таңдасаң, сабақты жақсы түсіндім. Және үшінші сандығымыз тақырып бойынша әлі ізденуім керек деп ойлайсың. Өзіңе бүгінгі жетістігің қай сандықша саған лайық екенін таңдап, сабағымызды аяқтаймыз. Ондай болса, назар қойып тыңдағандарыңыз үшін үлкен рахмет.